11 жыл басқа біреудің қылмысы үшін өткіздім. Мені кінәсіз отырғызды. Алдап пайдаланды, лақтырып тастады. Шыққанда маған 42 жас болды. Қызым 19-да. Ол мені есіне алмады. Менің үйім деп жүрген үйді басқалар иемденіп алған. Мен әлемге оралдым, бірақ ол әлемде менің есім енді жоқ еді. Мәриям колония қақпасының алдында тұрып жолға қарады. Ақпан. Суық жел даладан бетке соғып, шашын шашыратып жатты. Ол шығар алдында қысқа қылып қидырған. Осылай ыңғайлы, аз әуре. Үстінде гуманитарлық көмектен алған куртка, шығарда берген джинс және ескі табаны жыртылған етік. Қолында заттары бар пакет, қалтасында паспорт. Бәрі осы. Автобус келді. Ешкім күтіп алмады, ешкім жоқ. Автобус 40 минуттан кейін келді. Мәриям соңғы орындыққа, терезе жаққа отырды. Пакетті тізесіне қойып жолға қарады. Құрғақ дала, жарық асфальт, қисайған үйлер мен жабық терезелері бар ауылдар. Бәрі соғыста жеңіліп ұмытылып қалғандай көрінді. Ол облыс орталығынан 100 шақырым жердегі шағын ауыл Қайыңдыға бара жатты. Сол жерде Елмира апай тұратын. Соңғы 1 жыл бойы Мәриям онымен хат жазысып тұрған. Елмира қалада жұмыс істейтін, ал Қайыңдыда ата-анасынан қалған үйі бар. Үй бос тұрған. Елмира, тұрып өз-өзіңді реттегенше. Тек жарық пен суға ақша төлей алсаң болды деп ұсынған. Мәриям келісіпті. Таңдау жоқ еді. Автобус оны бұрылыста түсіріп кетті. Әрі қарай жаяу. 3 шақырым жол бойымен дала арасында. Қар жол жиегінде кір-қожалақ дақтар болып жатты. Жел ысқырып тұр. Мәриям пакетті қысып ұстап жүріп, су куртканы, теріні, сүйекке дейін өтіп жатқанын сезді. Ол суыққа үйренген. 11 қыс барақта ұмытылмайтын мектеп. Қайыңды төбеден көрінді. 2 оншақты үй бір көше бойына шашырап жатыр. Жартысы терезесі сынған, қамыс өскен, жартысы тұратын. Бірақ әрең тыныстап жатыр. 2-3 үйден түтін шығып тұр. Ит бір жерден үріп жатыр. Тыныштық басады. Мәриям Елмира апайдың сипаттамасы бойынша үйді тапты. Соңғы үй оң жақта, көк терезе перделері, ескі тақтайдан жасалған қақпа. Ауласында қар үйінділері, кіреберіс қар басқан, қабырғадағы бояу қабыршақтанып түскен. Кілт қақпа астында жатты, Елмира апай айтқандай. Мәриям оны алып, есікті ашып кірді. Іші дымқыл және ескі ағаш иісі. Сол көшедегідей. Бұрышта пеш, үстел, 2 орындық, темір төсек, матратсыз. Терезеде гүлді ескі перделер сұрғылт болып түсіп кеткен. Мәриям пакетті еденге қойып, есікті жауып айнала қарады. Үй өлі еді. Ол пештен бастады. Отын ауладағы навес астында, құрғақ, жарылған. Мәриям оларды үйге тасып, бала кезінде әжесі үйреткендей от жақты да күтті. От баяу тұтанды. Түтін мұржаға шықты. Жылу үйге тарай бастады. Мәриям орындыққа отырып жалынға қарады. Қолдары суықтан емес, шаршағандықтан дірілдеп тұр. 11 жыл бойы осы сәтті күткен. Бостандық, тыныштық, жалғыз болу құқығы. Енді бостандық бар, бірақ бостандық өлі. Ауылдағы бос үй, ешкім танымайтын, ешкімге керегі жоқ. Ол пакеттен жалғыз рұқсат етілген суретті алды. Айсұлу 8 жаста, ашық шашты, салды көзді. Сурет ескі, бұрыштары тозған, қағазы сарғайған. Мәриям оны үстелге қойып, отқа қайта қарады. 1 апта үйде өтті. Жинастырды, еден жуды, жылдар бойы жиналған қоқысты шығарды, қолмен жөндеуге болатын нәрсені жөндеді. Терезеге әйнек салды, сарайдан бірнеше тұтас тауып алды. Көшедегі колонкадан шелек-шелек су тасыды, қолдары тыңдамай қалғанша суық суда киім жуды, аулаға іліп қойды. Бәрі үнсіз. Жүйелі, ойсыз. Осылай жеңіл. Ақша тез бітті. Мәриям нан, жарма, сіріңке, сабын алды. Жұмыс керек екенін түсінді, қандай болса да. Зейнеп апай 3 үйден кейін тұратын. Қатты жүзді, жылдам қолды кәрі әйел. Ол шағын шаруашылық ұстайтын. Картоп, көкөніс сататын, тауықтар.
Мәриям кешке барып тік айтты. Жұмыс бар ма? Зейнеп апай басынан аяғына дейін сүзіп қарады. Қайдансың? Қаладан. Елмира апайдың үйінде тұрамын. Елмира үй жалға береді ме? Иә. Ал сен кімсің? Мәриям үндемеді, содан соң. Жаңа шықтым, 11 жыл отырдым. Зейнеп апай көзінде қимады. Не үшін? Істемегенім үшін, бәрі солай дейді. Мен бәрі емеспін. Зейнеп апай күлді. Көкөніс сұрыптай аласың ба? Аламын. Ертең сағат 8-де кел, 300 теңге. Мәриям басын изеді де кетті. Жұмыс ауыр әрі кір болды. Шірік картоп, пияз, сәбіз сұрыптау, жақсысын жаманынан бөлу, жәшікке салу, подвалға тасу. Қолдар үсіп, бел ауырып, саусақтар суық пен кірден жарылып кетті. Мәриям үнсіз жұмыс істеді, алаңдамай, шағымданбай. Зейнеп апай алғашқы 2 күн бақылап жүрді, содан кейін тоқтатты. Бір аптадан соң Әбіл жақындады. Сол көшедегі көрші, 50-ге келген, ауыр көзді, жұмыстан мүжілген қолды еркек. Естідім, сен зонадан өткенсің ғой. Өттім. Менің ұлым сонда отыр. 3-ші жыл. Мәриям ештеңе демеді. Маған шатырды жөндеу керек деді Әбіл. Көмектесе аласың ба? Аламын. 1000 теңге беремін. 2 күн жұмыс. Мәриям келісіпті. Наурызда шатыр жөндеді, қар еріп жатса да, суық әлі ұстап тұрған. Мәриям қаңылтыр тасып, шеге қағып, арқалыққа шықты. Қолдары қан жоса болды, бірақ тоқтамады. Әбіл қасында үнсіз жұмыс істеді. 2-ші күннің кешінде ақшаны беріп, егер бірдеңе керек болса, айт деді. Мәриям басын изеді. Сөйтіп ауыл оны біле бастады. Жаңа келген бұрынғы сотталған Елмираның үйінде тұрады, тиын-тебенге жұмыс істейді, ішпейді, ұрыс шығармайды, бөліп жүреді. Кейбіреу күдікпен қарады, кейбіреу қызығушылықпен, бірақ ешкім қуып жібермеді. Мұнда бәрі бір нәрсені бастан өткерген. Әркімнің өз кресті бар. Перизат әже қарсы үйде тұратын. 80-нен асқан. Тақтайға сүйеніп әрең жүреді. Бірақ көзі тірі. Бір күні Мәриям су тасып келе жатқанда шақырды. Қызым, мұнда кел. Мәриям жақындады. Атың кім? Мәриям ба. Қанша отырдың? 11. Перизат басын изеді. Мен күйеуімді лагерде жоғалттым. 37-ші жыл. Қайтқан жоқ. Не екенін білемін. Мәриям үн қатпады. Ешкімді тыңдама деді Перизат. Жұмыс істе. Тіршілік ет, мұнда сен сияқтыларға орын бар. Мұнда бәрі бір нәрсесінен айырылған. Мәриям үйге қайтты да, ұзақ уақыттан бері алғаш рет жылу сезінді. Пештен емес, сөзден. Ақпанның соңында хат келді. Мәриям почта жәшігінде конвертті көріп қатып қалды. Қол жазбасын таныды. Тегіс, ұқыпты, бейтаныс әрі туған. Айсұлу. Мәриям үйге кіріп, үстелге отырып, конвертке ұзақ қарады, ашуға батылы жетпеді. Содан дірілдеген қолмен жыртып ашты. Анашым, маған 19 жас. Сені есімде сақтадым. Сені көргім келеді. Маған жазшы, өтініш. Айсұлу. Мәриям сол жолдарды қайта-қайта оқып, әріптер көмескіленгенше. Ол жылады. 11 жылдағы алғашқы рет. Мәриям келесі күні жауап берді. Үстелде қаламмен таза қағазбен 1 сағаттан артық отырды, алғашқы сөзді жазбас бұрын. Әріптер қисық шықты, қол хат жазуға үйренбеген, балта мен күрекке үйренген. Ол сызып тастады, қайта бастады, қағазды бүктеді. 11 жылдан кейін қызына не айтуға болады? Түсіндіруге болмайтын нәрсені қалай түсіндіресің? Ақырында қысқа жазды. Айсұлу, мен мұндамын. Тірімін. Сені әр күн ойладым. Тағы жазшы. Анаң? Конвертті жабыстырып, көршілес ауылдағы поштаға апарды, 5 шақырым жаяу, лайлы жолмен. Жіберді. Содан қайтып келе жатып қорқты. Айсұлу енді жазбай қояма деп қорқты. Бұл хат әдептіліктен, аяушылықтан өткенді жауып,
ұмыту үшін ғана болды ма деп қорқты. Бірақ 2 аптадан соң жауап келді. Айсұлу өзі туралы жазды. Педагогикалық колледжде оқиды, бастауыш сынып мұғалімі болғысы келеді. Қабылдаушы ата-анасы Сәуле апай мен Ілияс аға қалада тұрады. Олар жақсы қараған, білім берген, қамқор болған. Бірақ ол әрқашан олардың өз емес екенін білген, әрқашан анасын есіне сақтаған, даусын, иісін, қолын, түнде ертегі оқығанын есіне сақтаған. Соңғы күнді есіне сақтаған адамдар келгенін, анасы жылағанын, оны алып кеткенін. Мәриям хатты керосин шамының жарығында оқыды. Үйде электр бар еді, бірақ ол үнемдеп тек қараңғы түскенде ғана жағатын. Ішінде бірдеңе сынғандай сезінді. Айсұлу ұмытпаған, жылдар бойы сақтаған. Олар жиі хат жаза бастады, аптасына 1 рет, содан кейін жиірек. Айсұлу колледж туралы, достары туралы, оқыған кітаптары туралы жазды. Мәриям ауыл туралы, жұмыс туралы, адамдар туралы жазды. Шағымданбады, қиындықты сипаттамады, тек фактілер. Әбілдің қоршауын жөндедім, Зейнеп апайға көшет отырғызуға көмектестім, Перизат әжеге отын тасыдым. Қарапайым нәрселер, одан жаңа өмір құралды. Көктем сәуірде келді. Қар 1 аптада еріп лай, өткен жылғы шөп қоқысы ашылып қалды. Жолдар батпаққа айналды. Мәриям соңғы ақшаға алған резеңке етікпен жүріп жұмысын жалғастырды. Зейнеп апай бақшаға көмектесуді сұрады, грядкаларды қазу, парникке пленка тарту. Мәриям таңнан кешке дейін қазды. Жер ауыр, дымқыл, күріп жабысып қалды. Белі күйді, қолдары ескі тыртықтардың үстіне жаңа сөлі шықты. Бірақ тоқтамады. Ләйлә ауылдағы жалғыз дүкендегі сатушы алғашқы айларда Мәриямға күдікпен қарады. Қабағын түйіп, бір ауыз жауап беріп, ақшаны қол тимей алатын. Мәриям ренжіген жоқ, түсінді, мұндай жерде бұрынғы сотталған әрқашан бөтен, әрқашан күдікті. Бір күні Мәриям нан мен сіріңке алып тұрғанда, Ләйлә кенет сұрады. Сен шынымен кінәсіз болдың ба? Мәриям көзіне қарады. Шынымен? Неге отырғызды? Алдамшылық? Кінәлі керек болды. Мен қолайлы болдым. Ләйлә үнсіз қалды, содан басын изеді. Менің бауырымда солай болды. 8 жыл кінәсіз отырды. Шықты, ішімдікке салынды. 1 жылда өмір сүрмеді. Мәриям ештеңе демеді. Ал сен ұстап тұрсың, деді Ләйлә. Бұл дұрыс. Сол күннен бастап Ләйлә жұмсақтау болды. Кейде пакетке қосымша бөлке салып беретін, ақшаны санамай. Кейде Мәриям кешке келетінін біліп, жаңа нан қалдыратын. Мәриям үйді баяу, мүмкіндігіне қарай жөндеп жатты. Район орталығындағы базарда көрпе мен жастық алды, попуткамен барып, соңына дейін саудаласты. Сарайдан ескі комод тауып, жуып, бұрышта жатқан қалған бояумен бояды. Зейнеп апайға 3 күн жұмысқа айырбастап берде алды. Үй бөлшектеп тіріле бастады. Кешке Мәриям кітап оқитын. Кітаптарды Перизат әжеден алатын ескі, тозған, сарғайған бетті. Мектептен есіне сақтаған классика Толстой, Чехов, Тургенев. Керосин шамының жарығында көрпеге оранып оқып, қайда екенін ұмытып кететін. Сөздер оны басқа әлемге апаратын таза, түсінікті, заңы мен әділеттілігі бар әлемге. Әлихан оның өміріне мамырдың соңында кірді. Ол ауылдың шетінде өзі салған үлкен үйде тұратын жесір. Әйелі 3 жыл бұрын қатерлі ісіктен қайтқан. Балалары жоқ. 50-ге келген шамалы. Биік, мығым, сұр шашты, тыныш жүзді. Бұрын шекарашы болған. Қытай шекарасында қызмет еткен, содан туған ауылына қайтып, орманшы болып жұмыс істейді. Бір сенбіде Әлихан Мәриямға келді, өзеннен аулайтын балық әкелді, тазалап газетке орап. Саған берген деп айтты, деді. Кім айтты? Әбіл, көмектестім деп. Мәриям бұл өтірік екенін білді. Әбіл басқа біреу арқылы жібермейтін адам. Бірақ балықты алып рахмет айтты. Әлихан 1 аптадан соң қайта келді, отына келді жарылған, қақпа алдына құпты үйілген. Қысалда. Запас жасау керек. Мен өзім жарамын. Білдім. Бірақ мен әбден жарғанмын. Мәриям оған қарап, не айтарын білмеді.
Ол талапсыз, жай ғана берілген көмекке үйренбеген. Рахмет, деді ақырын. Әлихан басын изеді де кетті. Ол жиі келе бастады. Күнде емес, аптасына бір рет, кейде сирек. Картоп, ұн, бал құмырасын әкелетін. Ешқашан ұзақ отырмайтын, сұрақ қоймайтын, ештеңе талап етпейтін, жай ғана қалдырып кететін. Мәриям үнсіз қабылдайтын. Бұл баяу, сақ, ескіше құмарту екенін түсінді. Бірақ оған ол керек емес еді. Ішінде әлі тым көп бостық бар еді. Айсұлу маусымда жазды. Жазда келгісі келеді. Каникула 2 ай. Сәуле апай рұқсат берген. Айсұлу келсе бола ма, кедергі болмай ма деп сұрады. Мәриям бірден жауап берді. Кел, күтемін. Ол дайындала бастады, үйді жылтыратып жуды, шырылдаған қақпаны жөндеді, Айсұлу жататын бөлменің қабырғасын әктеді. Жаңа төсек орын, жайма, жастық қап алды, жинаған ақшаның бәрін жұмсады. Қақпа алдына гүл отырғызды, тұқымды Зейнеп апай берген. Күнде суарып, шығуын бақылады. Ауыл оның дайындығын бақылады. Перизат әже. Қызың келе жатыр ғой. Келе жатыр. 11 жылдан бері көрмегенбіз. Перизат күрсінді. Құдай екінші мүмкіндікті бәріне бермейді. Оны сақта. Мәриям басын изеді. Зейнеп апай қызына арнап қарақат жемін әкелді, өзі пісірген. Ләйла дүкеннен шоколад қалдырды, қаладан әкелінген, тапшы. Ал, деді. Қызға ұнайды. Мәриям бәрін қабылдады да 11 жыл бойы өзіне қоршаған қабырғалардың құлай бастағанын сезді. Мұндағы адамдар басқаша. Олар соттамады, өткенді қазбады, өмір сүруге рұқсат берді. Ол жаз бойы Айсұлу келгенше жұмыс істеді. Зейнеп апайдан басқалардың да бақшасын қазды, қоршау, шатыр, сарай жөндеді, шөп тасыды, шөп шапты. Ақшаны тиын-тебенге дейін жинады, қажет болса деп. Әлихан жиі келді, ағып тұрған шатырдың бір бөлігін жапты, пешті жөндеді, қабырғадағы жарықты бітеп берді. Мәриям рахмет айтты, бірақ қашықтықты сақтады. Оның өзіне қарағанын көрді, жылы, тыныш, қысымсыз, бірақ ішінде әлі оған орын жоқ еді. Бір күні Әлихан шай ішуге қалды. Үстел басында үнсіз отырды. Содан Әлихан сұрады. Қызың жақында келеме? Шілдеде. 8 жастан бері көрмеппін. Әлихан басын изеді. Ауыр. Бұл ауыр. Ол шайын ішіп болып тұрды. Бірдеңе керек болса, айт. Мәриям оны қақпаға дейін шығарып салды. Ол жолмен қарамай кетті, ал Мәриям соңынан қарап тұрып, басқа өмірде бәрі басқаша болуы мүмкін еді деп ойлады. Бірақ бұл басқа өмір емес. Бұл оның өмірі, өткені босатпайтын, болашағы әлі келмеген. Айсұлу 15 шілдеде келді. Мәриям оны бұрылыста күтіп алды, автобус тоқтайтын жерде. Ол таңғы 6-да үйден шықты, автобус сағат 10-да келуі керек болса да. 3 шақырым жолмен трассаға жетіп, жол жиегінде тұрды, жолға қарады. Көк аспан күн қыздырып тұр, ауа шаң мен қызған шөп иісіне толы. Мәриям тұрып, Айсұлуны көргенде не істейтінін білмеді. Құшақтай ма, жылай ма, әлде қозғала алмай қатып қала ма. Автобус 20 минут кешігіп келді. Мәриям оны алыстан көрді, ескі сары автобус, соқпақта шайқалып. Жүрегі тамағында, самайында, саусақ ұшында соғып тұрды. Автобус тоқтады, есік ашылды, Мәриям оны көрді. Айсұлу, 19 жаста, биік, ашық шашты, қарапайым көйлекпен кроссовка киген, арқасында рюкзак. Ол баспалдақтан түсіп айналаға қарады да, көздері түйісті. Бірнеше секунд қарсы тұрды. Мәриям Айсұлуның еріннің дірілдегенін, көзінің жасқа толғанын көрді. Содан Айсұлу алға жылдам, шешімді қадам тастап құшақтады. Мәриям да қатты құшақтады. Соншалықты қатты, жіберіп алудан қорыққандай. Ол қызының иісін сезді. Шашу, күн, бір түрлі тәтті. Иығының дірілдегенін, тынысының үзіліп-үзіліп шыққанын естіді. Анашым, деді Айсұлу сыбырлап. Анашым. Мәриям сөйлей алмады. Ол жай ғана құшақтап үнсіз жылады. Көз жасы бетінен ағып, қызының иығына тамшылады. Ол оларды сүрткен жоқ.
Автобус кетті. Олар жол жиегінде екеуі тұрып қалды. Содан Мәриям шегініп Айсұлуға тіке қарады, беті өзгерген, есейген, бірақ әлі де туған бет. Жүр, деді ол қарлығыңқы дауыспен. Үй жақын. Олар жол бойымен үнсіз жүрді. Айсұлу рюкзакты көтеріп алған. Мәриям оны алып қойғың келді, бірақ қызы бас тартты. Күн жоғары көтеріліп ыстық күшейді. Айналадағы шөптер құрғақтан сары болып тұрды. Алыста қайыңдының шатырлары көрінді. Мұнда әдемі екен, деді Айсұлу. Тыныш, деп жауап берді Мәриям. Үйренесің. Айсұлу күлді, сөйтіп үйге жетті. Мәриям қақпаны ашып Айсұлуды аулаға кіргізді. Аула таза, кеше ғана сыпырған. Қақпа алдындағы гүлдер ашылған. Қызыл, сары, қарапайым ауыл гүлдері, георгиналар. Өзің отырғыздың ба? Деп сұрады Айсұлу. Иә, әдемі. Олар үйге кірді. Мәриям қызына дайындаған бөлмені көрсетті. Таза, жарық, терезе астында төсек, кестелі берде. Айсұлу рюкзакты еденге қойып айналаға қарады. Мұнда жақсы екен. Ұнайды маған. Мәриям басын изеді. Шай қойып қояйын. Мәриям үстелге барын қойды. Нан, май, Зейнеп апайдың қарақат жемі, Ләйләнің шоколад. Айсұлу баяу, сақтап жеді, бірдеңені бұзып алмаудан қорыққандай. Мәриям оған қарап көзін алмай тұрды. Әр қимыл, әр қозғалыс жаңа, әрі бір мезгілде таныс. Өзің туралы айтшы, деп өтінді Мәриям. Айсұлу колледж туралы, педагог болып оқуы туралы, бір партада отыратын достары Құралай мен Ләйлә туралы, классика мен поэзияны жақсы көретіні туралы айтты. Мектепте жұмыс істегісі келетінін, балаларға оқуды үйрету, әріптер мен сөздер арқылы әлемді ашуға көмектесу туралы айтты. Мен сенің маған ертегі оқығаныңды есімде сақтадым, деді Айсұлу. Әр кеш сайын. Даусың есімде. Мәриям тамағындағы түйінді жұтты. Мен де есімде. Олар кешке дейін сөйлесті. Содан Мәриям Айсұлуға бақшаны көрсетті. Үйдің артындағы шағын жерде картоп, қияр, қызанақ өсіп тұр. Айсұлу таң қалды. Бәрін өзің бе? Өзім. Қалай үйрендің? Мұнда үйрендім. Адамдар көмектесті. Кешке олар қақпа алдында отырып күн батуын тамашалады. Аспан қызғылт сары мен қызғылт болып жанып тұрды. Ауыл тыныштыққа батып бара жатты. Бір жерден ит үріп, бір жерден қақпа шырылдады. Ауа жылы, қою, шөп пен шаң иісіне толы. Мұнда бақыттысың ба? Деп сұрады Айсұлу. Мәриям ойланды. Білмеймін, бірақ өмір сүріп жатырмын. Бұл өзі көп нәрсе. Айсұлу оның қолын ұстады. Мен тағы келемін, уәде беремін. Мәриям оның саусақтарын қысты. Күндер баяу, ретті ағып жатты. Олар бірге бақшада жұмыс істеді, грядкаларды отап, суарып, қияр жинады. Айсұлу шағымданбады, бірақ Мәриям оның қолы жұмысқа үйренбегенін, белінің ауырып тұрғанын көрді. Бірақ ол берілмеді. Демалғың келе ме? Деп сұрады Мәриям. Жоқ, мен сеніменмін. Олар орманға саңырау құлақ теруге барды. Мәриям орындарды білетін, әбіл көрсеткен қайың астындағы папирозовик пен май, саңырау құлақтары бар алаңқайлар. Айсұлу себетке жинап, әр тапқан сайын таңғалып қуанды. Мәриям оған қарап, ішіндегі бірдеңе еріп жатқанын сезді. Үнсіздік пен суық жылдары шегініп бара жатты. Ол қайтадан ана болды. Кешке олар үстел басында отырып сөйлесті. Айсұлу қабылдаушы ата-анасы туралы айтты. Олар жақсы адамдар, деді ол. Сәуле апай әрқашан мейірімді. Ілияс аға қатаң, бірақ әділ. Олар маған қолынан келгеннің бәрін берді. Бірақ мен әрқашан сен менің нағыз анам екеніңді білдім. Мәриям тыңдап, басын изеді. Ол өткен туралы, оны қалай алдағандары, соттың күлкіге айналғаны, зонадағы жылдар әр күн өмір сүру үшін күрес болғаны туралы айтқысы келмеді. Бұл Айсұлуға емес, бұл оның өз жүгі еді. Бірақ бір күні Айсұлу сұрады. Ал сол кезде не болды? Неге сені отырғызды? Мәриям ұзақ үн қатпады, содан.
Мен конторда бухгалтер болып істедім. Бастық көп ақша ұрлады. Тексеру басталғанда бәрін маған жапты, қағаздарды қолдан жасады, куәгерлерді сатып алды. Менде адвокатқа ақша болмады. Маған 11 жыл берді. Сотта айттым ба? Айттым. Ешкім тыңдамады. Айсұлу ауыртпалықпен қарады. Бұл әділетсіз. Иә, бірақ бұл өмір. Дәлелдеуге тырыстың ба? Тырыстым. Шағымдар жаздым, апелляциялар, ештеңе көмектеспеді. Содан тоқтадым. Жүйе мен сияқтылар үшін емес екенін түсіндім. Айсұлу оның қолын ұстады. Маған өкінішті, көмектесе алмадым. Сен бала едің. Сен ештеңеге кінәлі емессің. Бірақ қазір көмектескім келеді. Мәриям басын шайқады. Маған ештеңе керек емес, тек сен қасымда болсаң. Кем дегенде кейде. Көршілер Айсұлуды тез таныды. Зейнеп апай жидек әкелді, қарақат, қара жидек. Қызға, деді ол, жесін. Перизат әже шайға шақырды. Олар оның үйінде отырып, ескі фарфор кеселерден шай ішті. Әженің соғыс туралы, қайтпаған күйеуі туралы, өткен өмірі туралы әңгімесін тыңдады. Жақсы қызсың, деді Перизат әже Айсұлуға. Анаңды сақта, ол көп нәрсені бастан өткерді. Айсұлу басын изеді. Әлихан шілденің соңында келді. Өзеннен ұсталған үлкен шука балға келді. Мәриям таныстырды. Бұл Әлихан, көрші. Айсұлу амандасты. Әлихан оған жылы күліп қарады. Анасына ұқсайды, деді ол. Рахмет, деп жауап берді Айсұлу. Әлихан ұзақ отырмады, балықты қалдырып кетті. Ол қақпадан шығып кеткенде Айсұлу сұрады. Ол жақсы адам ба? Иә. Ол саған қызығады. Мәриям күрсінді. Білдім. Ал сен? Мен әлі дайын емеспін. Әлі емес. Айсұлу оны құшақтады. Дайын болғанда жіберіп алма. Ол сенімді көрінеді. Мәриям басын изеді, бірақ ештеңе демеді. Олар 12 күн өткізді. 12 күн бір сәтте ұшып өткенде, мәңгілікке созылғанда. Мәриям әр ұсақ түйекті жаттап алды. Айсұлу қалай күлетінін, қышқыл нәрсе жегенде мұрнын қалай жинайтынын, түнде төсекте кітапты тізесіне қойып оқитынын, қолдарын, дауысын, қасында болуын жаттап алды. Ол бұл бақыт уақытша екенін, Айсұлу кететінін, өмір бұрынғы ағысына қайтатынын білді. Бірақ қазір, осы 12 күнде ол тұтас еді. Ол ана еді, бұл жеткілікті болды. 5 қыркүйекте Сәуле апай келді. Мәриям Айсұлумен бірге оны сол бұрылыста күтіп алды, 1,5 ай бұрын қызын құшақтаған жерде. Енді ол тұрып, оны қайта жіберуге дайындалды. Автобус тоқтады, ішінен 50-ге келген әйел шықты, ұқыпты, қатаң костюмде, қысқа шашты, шашаған жүзді. Сәуле апай Айсұлудың қабылдаушы анасы. Ол айналаға қарап, оларды көріп, баяу жақындады. Айсұлу алға шығып құшақтады. Сәуле апай оның арқасынан сипады, бірдеңе сыбырлады, содан Мәриямға қарады. Олар бірнеше секунд бір-біріне қарады. Екі әйел арасында қыз, екі өмірдің арасындағы көпір. Мәриям не сезіну керектігін білмеді. Алғыс па, ауыртпалық па? Сәуле апай Айсұлуды өсірген, үй берген, қамқор болған, махаббат берген. Мәриям 11 жыл бере алмаған нәрсені. Сәлеметсіз бе, деді Сәуле апай баяу. Сәлеметсіз бе, деп жауап берді Мәриям. Олар қол алысты. Сәуле апай оның қолын қатты ұстап, көзіне ашық қарады. Айсұлуға келуге рұқсат бергеніңізге рахмет, деді Мәриям. Ол менің қызым, деді Сәуле апай. Бірақ сенің де қызың. Мен кедергі жасамауға тиіспін. Мәриям басын изеді. Сіз оған жасағанның бәріне алғыс айтамын. Сәуле апай күрсінді. Мен оны жақсы көремін, және оның бақытты болғанын қалаймын. Ал бақыт сен қайдан шыққаныңды, анаң кім екенін білу, өмір қалай құрылса да. Олар үшеуі ауылға қарай жүрді. Айсұлу ортада, екеуінің қолынан ұстап. Сәуле апай айналаға қарады. Далалар, қисайған үйлер. Тыныш, мұнда тыныш, деді ол. Иә, деді Мәриям.
Тыныш әрі бос. Бірақ енді бұл менің үйім. Айсұлу айтып жатты. Анашы мұнда орнығып жатыр дейді ғой. Тырысып жатырмын. Олар үйге жетті. Мәриям Сәуле апайды ішке кіргізіп шай ұсынды. Сәуле апай үстелге отырып айналаға қарады, таза, қарапайым кедей, бірақ ұқыпты. Терезеде банкадағы гүлдер, қабырғада күнтізбе, үстелде басқа қолмен кестеленген дастархан. Мәриям шайнекті қойып кесе шығарды. Айсұлу Сәуле апайдың қасында отырып үн қатпады. Мәриям қызының шиеленіскенін, екі анасының арасында қабырға пайда болады деп қорыққанын көрді. Олар шай ішті. Сәуле апай ауыл туралы, жұмыс туралы, адамдар туралы сұрады. Мәриям қысқа жауап берді, артық сөзсіз. Ол өзіне аяныш тудырғысы келмеді, жай болғанын айтты. Айсұлу, сіз көп жұмыс істейтініңізді айтты, деді Сәуле апай. Иә, әйтпесе өмір сүре алмайсың. Ол сізді мықты дейді. Мәриям қуанышсыз күлді. Мықты емеспін. Жай үйрендім. Сәуле апай ұзақ қарады. Мен сіздің тарихыңызды білемін. Айсұлу айтты. Сізге болған нәрсе әділетсіз. Бірақ сіз сынбадыңыз. Мәриям иығын көтерді. Сынуға болмады. Айсұлу күтіп тұрды. Сәуле апай басын изеді. Мен сендер бір-біріңді тапқандарыңа қуаныштымын. Мәриям қызына қарады. Айсұлу күліп тұрды, жылы, жарық, балаша. Мен де қуаныштымын, деді Мәриям баяу. Сәуле апай түнде қалды. Мәриям өз төсегін берді, өз еденде ескі көрпеге жатты. Таңертең бірге таңғы ас ішті. Айсұлу үнсіз, мұңлы еді. Мәриям қоштасу жақындағанын түсінді. Таңғы астан кейін аулаға шықты. Сәуле апай бақшаға, гүлдерге, жөнделген қоршауға қарады. Сіз мұнда көп нәрсе жасадыңыз, деді ол. Бұл тек бастамасы, деді Мәриям. Айсұлу әр жазда келгісі келеді дейді. Мәриям қатып қалды. Рұқсат етсеңіз, қуанышты боламын. Сәуле апай күлді. Мен кедергі жасамаймын. Ол ересек, өзі шешеді. Бірақ мен оның сізді жақсы көретінін, сіздің оны жақсы көретініңізді білемін. Бұл жеткілікті. Мәриямның көзі жасқа толды. Ол басын изеді, даусына сенбеді. Олар түсте жиналды. Айсұлу заттарын рюкзакқа баяу салды, сәтті созғысы келгендей. Мәриям үнсіз көмектесті. Содан қақпа алдына шығып қатар отырды. Сәуле апай іште қалып, оларға уақыт берді. Кеткім келмейді, деді Айсұлу. Білдім, бірақ кету керек. Оқуым бар, емтихандар. Білдім. Айсұлу оның қолын ұстады. Келесі жазда қайтамын, уәде. Әр апта жазамын. Мәриям саусақтарын қысты. Күтемін. Олар үнсіз отырып жолға қарады. Содан Айсұлу қатты, үмітсіз құшақтады. Мен сені жақсы көремін, анашым. Мен де сені жақсы көремін. Әрқашан жақсы көрдім. Олар автобусқа дейін үшеуі жүрді. Мәриям Айсұлудың рюкзағын көтерді, қызы қарсылық білдірсе де. Сәуле апай сәл артта жүрді, үн қатпады, араласпады. Автобус бұрылыста тұрды. Водитель ашық есік жанында темекі шегіп тұр. Айсұлу Мәриямды соңғы рет құшақтады, ұзақ, жібермей. Мәриям басынан сипады, маңдайынан сүйді, бірдеңе сыбырлады. Содан шегініп көзіне қарады. Бар, жақсы оқы, мұғалім бол, мен мақтанамын. Айсұлу басын изеді, көз жасын сүртті. Сәуле апай жақындап, Мәриямды күтпеген жерден құшақтады. Рахмет, деді ол, бар болғаныңызға, күрескеніңізге, оның анасы болғаныңызға. Мәриям не деп жауап берерін білмеді. Жай басын изеді. Олар автобусқа отырды. Айсұлу терезеге жабысып Мәриямға қарады. Мәриям жол жиегінде тұрып қолын бұлғады. Автобус қозғалып гүрсілдеп жолмен жүріп кетті. Мәриям соңынан қарап тұрды, ол нүктеге айналып бұрылыстан жоғалғанша. Содан Мәриям бұрылып ауылға қарай жүрді. Жалғыз, бұрынғыдай, бірақ енді бұрынғыдай емес. Енді өмір сүруге себебі бар еді. Енді Айсұлу қайтады деп білді. Күз баяу келді.
Жапырақтар сарғайды. Түндер суық, жаңбыр жиіледі. Мәриям жұмысын жалғастырды, өнім жинауға көмектесті, Зейнеп апайдан, Әбілден, басқа көршілерден картоп қазды. Қолдары ауырып, белі сыздап тұрды, бірақ тоқтамады. Ақшаны жинады, қысқа дайындалды. Әлихан тұрақты келді, отын, ет, кейде сүт әкелді. Мәриям қабылдап рахмет айтты. Ол күтіп тұрғанын көрді, белгі, сөз, жақындауға рұқсат күтіп тұрғанын. Бірақ ол әлі дайын емес еді. Қыркүйектің соңында бір кеште Әлихан келді. Олар қақпа алдында отырып шай ішті. Жаңбыр сыбырлап жауып тұрды, аспан сұр. Әлихан ұзақ үн қатпады, содан. Мәриям, бір нәрсе сұрағым келеді. Ол оған қарады. Тыңдаймын. Мен сенің көп нәрсені бастан өткергеніңді білемін. Саған ауыр екенін білемін, бірақ мен қасыңда болғым келеді. Көрші ретінде емес, жар ретінде. Мен саған қамқор бола аламын, көмектесе аламын. Сен жалғыз болмайсың. Мәриям оған қарап шынайылығын көрді. Ол өтірік айтпады, көрсетпеді. Ол шынымен бірге болғысы келді. Бірақ ішінде әлі тым көп бостық бар еді. Әлихан, деді ол баяу. Сен жақсы адамсың. Мен мұны көремін. Сен жасағанның бәріне алғыс айтамын, бірақ мен дайын емеспін. Мен әлі өзімді жинай алған жоқпын. Маған уақыт керек. Қанша уақыт? Білмеймін. 1 жыл болуы мүмкін, одан да көп. Әлихан басын изеді. Мен күтемін. Мәриям оның қолын ұстады. Күтпе. Өз өміріңді сүр. Мен дайын боламын деп уәде бере алмаймын. Мен бәрібір күтемін. Отырып қоштасып кетті. Мәриям соңынан қарап, жеңілдікпен өкінішті бір мезгілде сезінді. Айсұлудан хаттар апта сайын келді. Ол колледж туралы, сабақтар туралы, сағынышы туралы жазды. Мәриям қысқа, бірақ тұрақты жауап берді. Ауыл туралы, жұмыс туралы, келе жатқан қыз туралы айтты. Шағымданбады, қиындықты сипаттамады, жай өмірмен бөлісті. Қазан алғашқы аязда келді. Мәриям үйді жылытты, терезе жарықтарын ескі шүберекпен бітеп, пешті тексерді, сарайға отын толтырды. Зейнеп апай жұмысына есептеп 3 қап картоп берді. Әбіл 40 қабат әкелді. Ләйла дүкенде жарма мен консервіні жеңілдетілген бағамен сатты. Ауыл қысқа дайындалды. Бәрі ауыр болатынын білді. Бірақ мұнда ауыр нәрсені көтеруді білетін. Мұнда бұл өмірдің нормасы еді. Мәриям кешке үстел басында отырып Айсұлудың хатын оқыды. Қызы қаңтардағы каникулда тағы келгісі келетінін 1 аптаға жазды. Мәриям сол жолдарды оқып күлді. Көп жылдан бері алғаш рет ашсыз, шынайы күлді. Ол тұрып терезеге жақындады. Терезенің сыртында қараңғы түсіп, ауыл ұйқыға жатыр еді. Терезелердегі шамдар бір-бірден сөніп жатты. Бір жерден ит үріп тұр. Қайыңның жалаңаш бұтақтарында жел сыбырлады. Мәриям тұрып түбінен бастап өмірге ұқсас нәрсеге дейін өткен жолын ойлады. Оның үйі бар, одан бас тартпаған адамдар бар, қайтып келген қызы бар. Бұл аз еді, бірақ бұл оның еді. Және бұл жалғастыруға жеткілікті болды. Қыс қарашада келді. Қар бір түнде түсті, қалың, ауыр, ауылда ақ көрпемен жапты. Мәриям ерте оянып пешті жағып аулаға шықты. Әлем өзгерді. Тыныштық абсолютті болды. Тек аяқ астындағы қардың шырылдауы мен алыстағы қарғалардың қарқылы ғана бұзды. Ол күрек алып қақпадан қақпаға дейін жол тазалай бастады. Жұмыс ауыр еді. Қар тізеге дейін жеткен, қолдар тез шаршады, тынысы үзіліп, аузынан бу шықты. Бітіргенде Әбілді көрді. Ол көшеден күрекпен өтіп бара жатып, оның қақпасы алдында тоқтады. Көмек керек пе? Өзім-ақ істеймін. Ол басын изеді, тағы тұрды. Естідім, қызың қаңтарда келеді екен. Иә. Жақсы. Демек, ұмытпаған. Ұмытпаған. Әбіл тазаланған жолға, мұржадан шыққан түтінге, суықтан қызарған қолдарына қарады. Мұнда тамыр жайып жатырсың, деді ол. Бұл көрініп тұр. Мәриям иығын көтерді. Басқа таңдау жоқ.
Таңдау әрқашан бар. Кетіп басқа жерден бастауға тырысуға болар еді, бірақ сен қалдың. Демек, мұнда сенікі. Ол жауап күтпей кетті. Мәриям соңынан қарап тұрып, ол дұрыс деп ойлады. Ол кете алатын еді. Шыққаннан кейін ешкім басқа жерде бастауға кедергі жасамаған, бірақ ол қалды, өйткені мұнда оны қабылдады. Өйткені мұнда өз қолымен жөндеген үй бар, өйткені мұнда Айсұлу күтеді. Қараша суық әрі ұзақ болды. Мәриям аз жұмыс істеді, бақшалар қар астында, ұйқыға кетті, шатырлар ақпайды, жөндеуге ештеңе жоқ, бірақ ақша әрқашан керек еді. Ол көршілерге отын жарып берді, аз ақшаға, кейде тамаққа айырбастап. Су тасыды, өзі көтере алмайтындарға, Перизат әжеге, ауылдың екінші шетіндегі ауру Анна апайға. Дүкен алдындағы қарды күреді. Ләйла ұсақ тиынмен төледі, бірақ тұрақты. Кешке Мәриям пеш жанында отырып кітап оқитын. Кітаптарды әлі де Перизат әжеден алатын. Кәрі әже ауру аяғына қарамастан өзі әкелетін. Оқы, қызым дейтін ол. Кітапсыз адам аңға айналады. Мен өмір бойы оқыдым, соғыста да, соғыстан кейін де. Бұл құтқарады. Мәриям оқып, шынымен сөздердің емдейтінін сезді. Суықтан, жалғыздықтан, өткен ауыртпалықтан алып кететін. Толстойды оқығанда басқа тағдырларды, басқа ауырсынуларды көріп, жалғыз емес екенін түсінді. Чеховты оқығанда оның кейіпкерлерінен өзін, шағын жерлерде, шағын өмірлерде қалып қойған, бірақ сынбаған адамдарды таныды. Айсұлудан хаттар тұрақты келді. Қызы емтихандар туралы, қысқы каникул туралы, автобус билетін алғанын, 9 қаңтарда келетінін, 16-сына дейін қалатынын жазды. Мәриям хаттарды бірнеше рет қайта оқып, әр сөзді жаттап алды. Жаңа жыл алдында Зейнеп апай ұн мен қант әкелді. Пирогқа, деді ол. Мейрам ғой. Мәриям бас тартқысы келді, бірақ Зейнеп апай қабылдамады. Ал жазда маған сонша көмектестім, мен қарыздармын. Содан кейін қызың келеді. Анасының мүлде кедей емес екенін көрсету керек қой. Мәриям ұндалып рахмет айтты. Жаңа жыл түнінде ол жалғыз үстел басында отырып, 40 қабатпен, картоппен қарапайым ауыл пирогтарын пісірді. Шай ішіп, терезе сыртында иттердің үргенін, алыста сирек петарда жарылғанын тыңдады. Түн ортасында тұрып, терезеге барып, қараңғы аспанға қарады. Жаңа жыл 11 жылдан бергі алғашқы бостандықтағы. Ол өткенді де, болашақты да ойлады. Айсұлу туралы, үй туралы, мүмкіндік берген адамдар туралы ойлады да, ұзақ уақыттан бері алғаш рет ауыртпалықты емес, бостықты емес, үмітке ұқсас бірдеңені сезінді. Қаңтар аязбен басталды. Температура 20-ға түсті. Мәриям пешті үздіксіз жақты. Отын тез бітті. Ол аулаға шығып, жаңа отын жарды, ескі телогрейкада, жыртық қолғаппен, басында орамал. Аяз бетті күйдіріп, қолдарды мұздатып жатты, бірақ тоқтамады. Бір таңертең Әлихан келді. Толық шана отын әкелді, кесілген, жарылған. Бұл тым көп, деді Мәриям. Қыс ұзақ керек болады. Мен мұны тегін ала алмаймын. Онда қарызға деп есепте, көктемде өтейсің. Мәриям оған қарады. Ол қар басқан, күліп тұрды. Ол басын изеді. Жақсы, қарызға. Ол отынды түсіріп, навес астына үйді. Содан ас үйде отырып, ыстық шай ішті. Әлихан орман туралы, патрульдеу туралы, браконьерлерді бақылау туралы баяу, тыныш айтты. Мәриям тыңдап, басқа өмірде, басқа уақытта осы адамды жақсы көрер едім деп ойлады. Бірақ қазір емес. Ішінде әлі тым көп мұз бар еді. Қызың жақында келеме? Деп сұрады Әлихан. 9-ында. Дайындалып жатырсың ба? Иә. Бірдеңе керек болса, айт. Ол кетті, Мәриям жалғыз қалды. Терезе жанында отырып түсіп жатқан қарға қарады. Өмір екінші мүмкіндікті бәріне бермейді деп ойлады. Ал берсе, оны жіберіп алмау керек. 9 қаңтар. Мәриям тағы бұрылыста күтті. Аяз босады. Температура 5-ке көтерілді. Қар қалың көрпе болып жатыр. Жол тазаланған. Аспан сұр, төмен.
Ол ескі курткада әбілге жұмысқа айырбастап алған валенкіде жол жиегінде тұрды. Автобус уақытында келді. Айсұлу бірінші шықты, пуховик, шапка, сол рюкзакпен. Мәриямды көріп кең, жарық күлді. Жүгіріп келіп құшақтады. Анашым, қатты сағындым. Мәриям құшақтап иісін жұтты. Аяздың сергектігі, шашу, бір тәтті нәрсе. Мен де сағындым. Олар қар басқан жолмен жүрді. Айсұлу жол туралы, емтихандар туралы бәрін өте жақсы бағаға тапсырғанын айтты. Мәриям тыңдап қуанды. Қызы ақылды, мақсатты еді. Мәриямда болмағанның бәрі оның бойында бар еді. Үйде дастархан жайылған. Пирогтар, джем, шай. Мәриям 2 күн дайындаған. Айсұлу таң қалды. Анашым, мұның бәрін өзің бе? Өзім. Қандай әдемі. Олар жеді, сөйлесті, күлді. Мәриям қызына қарап, ішіндегі бірдеңе түбегейлі еріп жатқанын сезді. Суық пен үнсіздік жылдары кетті. Ол қайтадан тірі болды. Апта тез ұшып өтті. Олар қар басқан ауылда серуендеп аулаға снеговик жасады, пеш жанында отырып дауыстап оқыды. Айсұлу үй шаруасына көмектесті, еден жуды, тамақ пісірді, киім тігеді. Мәриям оған білгеннің бәрін үйретті. Пешті қалай дұрыс жағу, отынды қалай үнемдеу, сынған нәрсені қалай жөндеу. Бұл керек пе? Деп күліп сұрады Айсұлу. Бәрі керек деп байсалды жауап берді Мәриям. Өмір күтпеген жерден шығады. Көршілер қонаққа келді. Перизат әже соғысқа дейінгі ескі рецепт бойынша пісірілген пряник әкелді. Зейнеп апай бал құмырасын. Ләйла дүкеннен Айсұлуға кәмпит. Бәрі Мәриямның қызын көргісі келді, сөйлескісі келді, жақсы қыз екеніне көз жеткізгісі келді. Айсұлу бәрімен жеңіл, жылы сөйлесті. Мәриям қуанды әрі мақтанды. Қызы анасынан ұялмады, бұл жерден ұялмады, сол күйінде қабылдады. Әлихан 5-ші күні келді, жаңа бұғы етін әкелді, аңшыдан айырбастап алған. Мәриям оны Айсұлуға толығырақ таныстырды. Бұл Әлихан. Ол маған мұнда өте көп көмектеседі. Айсұлу күлді. Анашымды қамқор еткеніңізге рахмет. Әлихан ұялды. Ештеңе емес. Солай керек. Олар үшеуі үстел басында отырып шай ішті. Әлихан орман туралы, аңдар туралы, қыста бәрі қатып, ұйқыға кететіні туралы айтты. Айсұлу қызығушылықпен тыңдап сұрақ қойды. Мәриям үнсіз бақылады. Әлиханның сақ, үмітпен қарағанын көрді. Айсұлу оған жасырын көз қысып, ол жақсы, анашым дегендей. Әлихан кеткенде Айсұлу. Ол сізге ғашық деді. Білдім. Ал сен? Мәриям күрсінді. Білмеймін. Қорқамын. Мен сонша жылы жалғыз болдым. Біреумен қалай болатынын білмеймін. Айсұлу қолын ұстады. Асықпа, бірақ жіберіп алма. Өмір қысқа. Ал ол шынымен жақсы. Мәриям басын изеді. 16 қаңтарда Айсұлу кетті. Тағы бұрылыста қоштасу, тағы құшақтау, тағы көз жас. Бірақ бұл жолы жеңіл еді, өйткені мәңгі емес. Өйткені жазда Айсұлу тағы қайтады, тағы және тағы. Мен сені жақсы көремін, анашым, деді Айсұлу соңғы рет құшақтап. Мен де сені жақсы көремін. Өзіңді сақта. Жақсы оқы, уәде. Автобус кетті. Мәриям жол жиегінде тұрып қолын бұлғады, ол жоғалғанша. Содан бұрылып таныс жолмен, таныс үйлердің жанынан өтіп өз үйіне қайтты. Кіріп, валенкиді шешіп, пешті жағып, үстелге отырып, Айсұлудың суретіне қарады. Енді ескі бала сурет емес, қоштасуда қалдырған жаңа суреті. Ересек Айсұлу, әдемі, бақытты. Мәриям күлді. Өмір жалғасуда. Қыс созылып жатыр, көктем алда. Жұмыс, үй, көршілер, қыздан хаттар. Мүмкін бір күні Әлихан, мүмкін. Ол білмеді, бірақ басқасын білді. Ол тозақтан өтті, 11 жыл әділетсіздік, қорлық, суық, бәрінен айырылды. Үйден, қыздан, өмірден. Ол аман қалды, сынбады, ызаланбады, қабылдаған жер тапты,
бас тартпаған адамдар тапты, қайта тапқан қыз тапты. Ол ескі өмірдің қиранысында жаңа өмір салды. Баяу, ауыр, кірпіштен кірпішке. Бұл өмір бай емес, жеңіл емес, бірақ адал еді. Ол оның өзі еді. Мәриям тұрып терезеге жақындады. Терезе сыртында қыс, ақ қар, қайыңдының қисайған үйлері, мұржалардан шыққан түтін. Оның ауылы, оның үйі, оның әлемі. Ол мұнда тамыр жайды, және сол тамырлар мықтап ұстады. Мәриям терезеден шегініп, сөреден кітап алып, пеш жанында отырып, бетбелгі жерін ашып оқи бастады. От сытырлап, жылу бөлмеге тарады, терезе сыртында қар тыныш түсіп жатты. Өмір алға жүрді, және бұл жақсы еді. Көктем наурызда келді, әрқашанғыдай күтпеген жерден әрі, баяу бір мезгілде. Қар аптала беріп, жолдарды лай мен суға айналдырды. Арықтар көше бойы ағып, қар үйінділерін тесіп өтті. Мәриям терезеде тұрып, әлемнің қыстан босанғанын қарады. Әр жыл бірдей. Өлім мен қайта туылу, аяқталу мен басталу. Оған сәуірде 43 толды. Ол тойламады, жай іштей белгіледі. Тағы бір жыл өмір сүрдім. Бостандықтағы 2-ші жыл, қайыңдыдағы 2-ші жыл. Енді ол уақытты түрме жылдармен емес, өмір жылдармен есептейтін. Бұл айырмашылық еді. Зейнеп апай туған күнді кездейсоқ білді. Мәриям әңгіме арасында айтып қалып еді. Кешке әже творогты қарапайым пирогпен келді, әлі жылы. Ал же, деді ол. Адам өмір сүргенін тойлау керек. Бұл өзі бір ерлік. Мәриям пирогты алып, рахмет айтты. Олар қақпа алдында отырып, ескі кружкадан шай ішті. Зейнеп апай далаға, лайға, көршінің қисайған қоршауына қарады. Өмірімде не түсіндім дейсің бе? Деп кенет сұрады. Не? Ең қиыны бәледен өту емес. Ең қиыны бәле артта қалғанда өмір сүруді үйрену, әлі қорқып, әлі соққы күтіп тұру. Мәриям үн қатпады. Зейнеп апай дәл тиген. Мен күйеуімді 30 жыл бұрын жоғалттым деп жалғастырды әже. Шетін ұратын, бірақ бар еді. Содан қайтты. Мен ойладым, міне, бостандық. Ал қорқыныш болды. Жалғыз болудан қорқтым, әрі қарай өмір сүруден қорқтым. 5 жыл үйден артық шықпадым. Бәрі бірдеңе болады деп күттім. Қалай жеңдіңіз? Зейнеп апай күлді. Ешқалай. Уақыт өте берді. Бақша отырғызу керек, тауық азықтандыру, қалай болса да өмір сүру керек. Сөйтіп өмір сүрдім, кейін қарасам қорқыныш жоқ. Үйрендім. Мәриям басын изеді. Мен де үйреніп жатырмын. Көріп тұрмын. 1 жыл бұрынғыдай емессің. Сонда тас сияқты едің, қатты, суық, жабық, ал қазір еріп жатырсың. Мәриям өз қолдарына қарады, дөрекі, тыртықты, сөл шыққан. Көп нәрседен өткен қолдар. Айсұлу көмектесті, деді ол баяу. Бірінші келгенде ішімде бірдеңе сынды. Жақсы мағынада. Балалар якор деп келісіпті Зейнеп апай. Оларсыз адам қайда да кетіп қалуы мүмкін, ал олармен ұсталып тұрасың. Не үшін екенін білесің. Олар шайды үнсіз ішіп бітірді. Зейнеп апай кетті, пирогты қалдырды. Мәриям оны кесіп бірін жеді, қалғанын сақтады. Әженің сөздерін ойлады, уақыт емдейді, өйткені ұмытқандықтан емес, ауыртпалықпен өмір сүруді үйренгендіктен. Оны ескі сөмке сияқты көтеруді үйренесің, ауыр, бірақ өзімдікі. Әбіл сәуірдің соңында ауырып қалды, суық тиіп, температурамен жатып қалды. Әйелі көп бұрын қайтқан, балалары жоқ, ұлы түрмеде, қызы қалаға кетіп, хат жазбайды. Мәриям Ләйләден естіп кешке сорпа әкелді, барынан пісірген. Әбіл төсекте жатыр, бозарып жүдеп. Бөлме суық, пеш жанбаған. Мәриям сорпаны үстелге қойып, отынға кірісті. Керек емес деп қарқылдады Әбіл. Өзім істеймін. Үндеме, деді Мәриям қысқа. Жат. Ол пешті жағып, колонкадан су әкеліп, сорпаны қыздырды. Әбіл баяу, қиын жеді, содан оған қарады. Неге? Неге? Неге көмектесесің? Мен саған бөтенмін ғой. Мәриям иығын көтерді. Мұнда бәрі бөтен, әрі бәрі өз.
Сен маған 1 жыл бұрын, жаңа келгенде көмектестің, жұмыс бердің. Енді менің кезегім. Әбіл көзін жұмды. Дұрыс әйелсің, Мәриям. Өкінішті, маған енді өзгертетін кеш. Мәриям ештеңе демеді. Ол апта бойы күнде келді, пеш жақты, тамақ пісірді, еден жуды. Әбіл баяу сауықты, аяғына тұрғанда келіп ақша ұсынды. Жұмыс үшін. Керек емес. Ал мен қайшы емеспін. Мәриям алды, ақша керек болғандықтан емес, оған қарызды қайтару маңызды екенін, ауыртпалық болып қалмауды түсінгендіктен. Перизат әже мамырда қайтты. Тыныш ұйқыда. Мәриям таңертең білді. Көрші көшеге айқайлап тұр. Ол барып денесін жууға, таза киім кигізуге көмектесті. Әже төсекте кішкентай, жеңіл, ішінен құрғап қалғандай жатты. Беті тыныш. Ауыл болып жерледі, қайындыда қалған 20 адам. Бірге қабір қазды, бірге табыт көтерді. Районнан поп келді, панихида оқыды. Мәриям қабір шетінде тұрып, Перизат әженің өткенін бірінші соттамағанын, мұнда сен сияқтыларға орын бар деген ойлады. Жерлеуден кейін Зейнеп апайдың үйінде отырып, арақ ішіп еске алды. Адамдар соғыс туралы, Перизаттың қайтпаған күйеуі туралы, 70 жыл жалғыз өмір сүргені, шағымданбағаны, соңына дейін бақша ұстағаны. Кітап оқып, басқалармен бөліскені туралы айтты. Ол сынбайтындардан еттеді, Әбіл. Ондайлар аз қалды. Мәриям арақты ұсақ жұтып ішті. Әдетте ішпейтін, бірақ бүгін ерекше жасады. Арақ тамақты күйдіріп денеге жылу таратты. Ол Перизат әже туралы, оның сөздері туралы ойлады. Жұмыс істе, өмір сүр, мұнда бәрі бір нәрседен айырылған. Әже дұрыс айтқан. Мұнда әркім өз крестін көтерді. Әбіл түрмедегі ұл мен өлген әйел, Зейнеп апай ішімдікке салынған күйеумен жалғыздық, Ләйла зонадан шыққаннан кейін ішкен бауыры, Әлихан қатерлі ісіктен қайтқан әйел. Және ол, Мәриям басқа біреудің қылмысы үшін 11 жыл жоғалған қыз, қайта табылған қыз. Перизат әже үшін деді Зейнеп апай, стақан көтеріп. Перизат әже үшін деп қайталады бәрі. Үнсіз ішіп үйлеріне тарады. Мәриям қараңғы көшемен жүріп ауырлық сезінді. Арақтан емес, өмірдің аяқталатынын, адамдар кететінін, қасындағыларды бағалау керектігін түсінгендіктен. Әлихан жерлеуден кейінгі күні келді. Қарсы отырып ұзақ үн қатпады, содан. Өмір қысқа. Иә. Перизат әже ұзақ өмір сүрді, бірақ жалғыз. Мен ондай болғым келмейді. Мәриям оған қарады. Тағы сол туралы ма? Иә. Сен ерте деп айттың, бірақ 1 жыл өтті. Мүмкін енді ерте емес. Мәриям күрсінді. Соңғы айларда ол туралы жиі ойлады. Әлихан жақсы адам, сенімді, тыныш, мейірімді. Талап етпейді, қысым жасамайды, жай қасында болады, көмектеседі, күтеді. Мен қорқамын, деді ол шынайы. Тағы сенім артуға, ашылуға қорқамын. Тағы сынатын боламын деп қорқамын. Мен сындырмаймын. Бұлды білмейсің. Ешкім білмейді. Әлихан алға еңкейіп қолын ұстады. Мәриям, мен махаббат сұрамаймын, құмарлық сұрамаймын. Мен қарапайым нәрсе сұраймын. Бірге болу, бір-бірімізге көмектесу, жалғыз болмау. Бұл көп емес. Мәриям оның үлкен, жылы қолын қарады, оның алақанын толық жауып тұр. Жалғыздық әдет деп ойлады. Перизат әже сияқты өмір бойы жалғыз өмір сүруге болады. Бірақ не үшін? Егер қасында болғысы келетін адам болса, маған тағы уақыт бер, деді ол баяу. Күзге дейін. Күзде дайын болсам айтамын. Әлихан басын изеді. Күзге дейін. Ол кетті. Мәриям үстел басында отырып, өмір мүмкіндік береді, бірақ мүмкіндікті ұстау керек, әйтпесе саусақ арасынан судай кетеді деп ойлады. Жаз ыстық болды. Мәриям таңнан кешке дейін бақшада жұмыс істеді, қазды, отат, суарды. Қолдары ауырып, белі сыздады, бірақ нәтижені көрді. Грядкалар жасылданды, қияр толықты, қызанақ қызарды. Ол жерден өмір өсіріп жатты. Бұл дұрыс еді.
Айсұлу маусымда, жазды шілдеде тағы бір айға келеді. Мәриям дайындалды, үй жөндеді, қоршауды бояды, гүл отырғызды. Зейнеп апай қарап, басын шайқады. Үйленетін қыз сияқтысың. Қызым келеді ғой. Білдім, бірақ сен бақыттысың, көрініп тұр. Мәриям тоқтап маңдайдағы терді сүртті. Мен бақытты шығармын. Қалай аталатынын білмеймін. Бірақ маған жақсы. Зейнеп апай күлді. Бұл бақыт ол туралы ойламасаң, жай өмір сүріп саған жақсы болғанда. Мәриям басын изеді. Әже дұрыс айтты. Бақыт даулы оқиғалар емес, ақша емес, даңқ емес. Бақша өсіп жатқан, қыздан хат, өз үйіне айналған үй, бас тартпаған адамдар, мағына беретін жұмыс. Қарапайым нәрселер, одан өмір құралады. Ол қоршауды, бояуды жалғастырды. Қылқалам тегіс қозғалды, бояу тегіс жатты. Күн арқаға қыздырды. Бір жерде құс сайрады. Қайыңдарда жел сыбырлады. Мәриям жұмыс істеп ұзақ жолдан өткенін ойлады. Түрме барағынан осы сәтке дейін. Қолында қылқалам, арқасында күн, жақында келетін қызы. Ол аман қалды. Жай аман қалған жоқ, қайта өмір сүруді үйренді. Бұл сөзбен түсіндірілмейтін даналық еді. Ауыртпалықтың, жеңудің, шыдамның даналығы. Құлап тұрғандардың, бәрінен айырылып қайта салғандардың даналығы. Мәриям кешке қоршауды бітірді. Шегініп қарады, тегіс, ақ, таза, әдемі. Күлді, қолын ескі шүбірекке сүртіп үйге кірді. Ертең жаңа күн. Ертең тағы жұмыс, тағы бақша, тағы өмір. Бір ай Айсұлу. Содан күз, және мүмкін Әлихан, мүмкін жаңа өмір жалғыз емес, суық емес. Мәриям терезе жанында отырып күн батуын қарады. Аспан қызыл мен алтын болып жанып тұрды. Күн өліп жатыр, бірақ ертең жаңасы туады. Әрқашан солай болды. Әрқашан солай болады. Ол дәптері ашып Айсұлуға хат жаза бастады. Әріптер қағазға тегіс түсті, қол енді дірілдемеді, сөздер жеңіл шықты, жүрек ауыртпалықтан қысылмады. Қызым, мен сені күтемін. Үй дайын. Бақша өсіп жатыр. Өмір жалғасуда. Мен қайта өмір сүруді үйрендім. Бұл ең бастысы. Мәриям конвертті жабыстырып үстелге қойды. Ертең поштаға апарады, ал қазір пешті жағу, шай қою, кітап оқу. Қарапайым нәрселер, одан бақыт құралады. Ол тұрып иығын түзеді, айнаға қарады, жылдар өзгерткен бет, әжімдер, шашта сұр жіптер, бірақ көздері тірі еді. Ол тірі еді. Және бұл жеткілікті болды.